елордада қызметтің жаңа түрі пайда болды енді астаналықтар уақытты үнемдеу үшін тазартылған көкөніс сатып ала алады өнімнің сапасы мен санитарлық талапқа сай келетініне кәсіпкер санжар кәрімбаев кепіл болмақ тілші материалы елорда тұрғыны санжардың жасы 24те. қатарластарынан алып бара жатқан айырмашылығы да көп емес ол да құрдастары сияқты жылдам әзірленетін тағам орталықтарында жұмыс істейді мүмкіндігінше нәпақа табады алайда көргенін көкейіне түйіп өз мүддесіне жарата біледі бүгінде ол бас шаһарда алғаш болып дүкендер мен сауда орталықтарына тазартылған картоп сәбіз және пияз өнімдерін ұсынып отыр осылайша тұтынушының алтынмен бара пар уақытын үнемдейміз дейді жас кәсіпкер біздің көмегімізбен көпшілік тамақтанатын орындардың шығыны азаяды қызметкерлердің тиімділігі артады тазалық сақталады кейбір нысандар алдыналы тамаға тамақ әзірленетін кенсеге кеңсеге айналдырды ал осыған дейін тазарту тазартумен айналысып картоп қуырғандар енді ортақ залдағы тазалықты қадағалап тұтынушыларға көбірек көңіл бөледі санжар өз кәсібін 32 шаршы метр бөлмеден бастапты әрі тағам дайындау әдісін керу үшін 5 ай және 4 тонна картоп жұмсағаны да бекер болмай шықты бүгінде ол тәулігіне 700-800 келеге дейін тапсырыс қабылдайды сондай ақ тұрақты тұтынушылары бар Привозят, олар бізге өз тауарын жеткізіп береді бізде оларды турайтын құрылғы бар көбіне соның көмегіне жүгінеміз осы жерде қуырып тұрғындарға ыстық күйінде ұсынамыз бұл өнімдер негізінен жылдам әзірленетін тауарларға жұмсалады санжар жаста болса тәжірибелі кәсіпкер жеті жылдық еңбек жолында қызмет көрсету саласының ең төменгі сатысынан бастап қазіргі уақытта өз ісін дөңгелетіп алды әзірше оның кәсібіне өзінен басқа ешкім қолда көрсетіп жатқан жоқ алайда алдағы уақытта мемлекет тарапынан қандай да бір көмектің болатынына кәміл сенеді мейірлан алтынбек елена устимович хабар 24, төрт